Сәлеметсіздер ме? Менің атым Сейдалина Дәрия. Қазір мен сіздерге дұрыс тамақтану туралы айтып беремін. Бірінші, жеміс жидектер. Алма иммунитетті күшейтеді. Жүзім миға пайдалы. Банан қуат береді. Енді ұлттық тағамдар жайлы айтамын. Қазақ ұлттық тағамдары өте пайдалы. Қымыз ағзаны сергітеді. Ет энергия береді. Құрт кальцийге бай. Мүшемен жеген дұрыс. Енді сүт өнімдері туралы айтамын. Айран асқазанға жақсы. Сүт денені өсіреді. Күнге бір стакан айран ішкен пайдалы. Дұрыс тамақтану денсаулық кепілі. Жеміс же. Құрт пен ұлттық тағамдарды таңда. Сүт іш, мықты бол. Сау болыңыздар.